Армысыздар. Егер сіз жаңадан мамандық іздеп жүретін болсаңыз, немесе мамандығыңызды ауыстырып жатқан болсаңыз, және де өзіңіздің жаңа мамандығыңыз ретінде IT саласын қарастырсаңыз, онда бұл видео сізге арналады. Қысқаша, барлық IT мамандықтарға шолу жасап шығамыз. Кеттік. Сіздерге ыңғайлы болу үшін IT мамандықтарды белгілі бір топтарға біріктірдік. Біздің алғашқы тобымыз бағдарламалау және бағдарламалық қамтамасыз ету. Бұл жердегі ең алғашқы мамандығымыз бағдарламашы, ең негізгі мамандық деп айтсақ та болады. Бұл мамандар белгілі бір тапсырмаларды, мәселелерді бағдарламалау тілдерімен шешеді. Келесі бізде веб әзірлеуші, барлығымызға таныс веб-сайттарды жасайтын мамандар осы. Негізінен бұл мамандық екіге бөлінеді. Сіз көріп отқан веб парақшаның сыртқы бейнесін жасайтын фронт-энд маманы, және де оның ішіндегі логикасын қамтамасыз ететін бэк-энд маманы. Егер осы екі саланы қатар алып жүре алатын маман болатын болса, онда оны full stack маман деп атаймыз. Мобильдік әзірлеуші, яғни кеңінен тараған біздегі iOS және де Android платформаларына мобильдік қосымшалар жазатын мамандар. Келесі мамандық бізде десктоп әзірлеушісі. Бұл жерде де бағдарлама белгілі бір операциондық жүйеге негізделіп жасалады. Мысалы, Windows операциондық жүйесінде сіздер қолданатын Microsoft Word, Excel немесе Photoshop сияқты бағдарламалар осы мамандықтың жемісі. Келесі бізде ендірілген жүйе әзірлеушісі, ағылшынша Embedded Software Engineer деп аталады. Бұл мамандар негізінен микроконтроллерлермен жұмыс істейді, соларға бағдарлама жазады. Қолданатын тілдері негізінен C, C++, кейде Assembly тілінде де жазады. Ойын әзірлеушісі, түрлі ойын консольдарына немесе десктоп операциондық жүйелеріне арнайлап жасалатын ойындар бар. Бізде негізінен ең кең тараған екі құрал бар. Олар Unity және Unreal Engine. Келесі бізде DevOps инженер. Үлкен ірі компанияларда бағдарламалық жабдықтаманың жасалуы ол бір рет қана істелінбейді, және бірнеше итерациядан өтеді. Яғни оны жазады, тестлейді, кейін енгізеді, белгілі бір қателіктер анықталатын болса, қайтадан осы процесс қайтадан жүреді. Сіз өзіңіздің мобильдік қосымшаңызда жазылған бағдарламалардан байқайсыз, кейде ол жаңартулар келеді, бірінші нұсқасы екінші нұсқаға дейін жаңарады деген сияқты. Осы процесс үздіксіз және де қолданушы үшін ешбір кедергісіз болуды қамтамасыз ететін мамандар осы DevOps инженерлер. Келесі топ бізде сапамен тестлеу деп аталады. Жасалған бағдарламаны тестлеу керек, оған бізде QA инженер, яғни Quality Assurance инженер жауап береді. Бағдарламаның әрбір батырмасы, әрбір қызметі, функциясы дұрыс жасап тұрғанына көз жеткізеді. Енді осы процесті автоматтандыратын бізде Automation QA деген бар, яғни белгілі бір тесттерді қайталау ұзақ уақыт алғандықтан оны автоматтандырады. Келесі топ бізде деректер мен жасанды интеллект деп аталады. Заманның дамуына, интернеттің дамуына байланысты бізде ақпарат көлемі өте көп болып кетті. Ол ақпараттың ішінен белгілі бір сапалы, мағыналы нәрсені шығарып алу, белгілі бір заңдылықтар түсіну адамның қолынан келмей кетті. Ол қиын болып кетті. Ақпараттың көлемі соншалықты үлкен. Осы кезде бізге жасанды интеллект немесе нейрондық желілер көмекке келеді. Соларды бағындыратын, солармен жұмыс істейтін мамандар бізде Data Analytics деп аталады, Data Scientist, ML инженер, олар бізде машиналық оқытудың модельдерін жасайды. Былай қарапайым тілмен айтатын болсақ, ChatGPT, DeepSeek сияқты біздегі қазір жасанды интеллекттердің ішіндегі жұмысын қамтамасыз ететін мамандар. Соның ішінде не болып жатқанын түсінеді бұл кісілер. AI инженер, енді бұл кісілер, бұл мамандар бер жағындағы сол чат-боттардың өздерін, олардың жұмыс істеуі, жауап беру деген сияқты қызметтерге жауап береді. Сонымен қатар бізде промпт инженер бар. Бұл жерде жазылып тұрғандай жасанды интеллектпен сұхбат жүргізу шебері. Мындай әзілтектес сөз бар. Жасанды интеллекттің білмейтіні жоқ, одан тек сұрай білу керек дейді. Сол сіздің сұрағыңызды дұрыс құрастыруды білетін мамандар осы промпт инженерлер. Келесі топ бізде көбінесе осы жасанды интеллекттің көлеңкесінде қалып кетіп жатыр соңғы кездері, бірақ бұл да өте мықты заманауи бағыт.
бұлтты технологиялар және жаңа салалар. Бұл жерде бізде клауд инженерлер бар. Кейде өзіңіздің қол астындағы құрылғының есептеу әлеуеті жете бермейді кейбір тапсырмаларға. Сол кезде біз серверлерді қолдануымыз керек. Осы жүйені, яғни белгілі бір серверлерді есептеулер немесе басқа да бір қызметтерді, операцияларды жүзеге асыратын мамандар, осы клауд инженерлер. Одан кейін бізде блокчейн девелопер, кезінде өте қатты шу шығарған криптовалюта сияқты технологиялар осы блокчейн технологиясына негізделген. Ары қарай бізде AR, VR девелопер. Бұл сөздермен сіз кем дегенде көңіл көтеру саласында таныссыз деп ойлаймын. VR шлемдер, яғни сол сияқты көңіл көтеру ойындары бар. Оны кейде білім саласында да қолданып жатады. Сол нәрсеге қажетті бағдарламаларды дайындайтын мамандар бізде AR, VR девелоперлер. Робототехника инженерлері. Бұл жерде роботтардың барлық деңгейдегі бөлшектерін, олардың ақпараттық жабдықтамаларымен жұмыс істей алатын мамандар. Алдында айтылған embedded software инженерлерге бұл жерде қосымша білімдер, қосымша ақпараттар білу керек болады. Соларды білген мамандар бізде робототехника инженер болады екен. Келесі бізде желі және қауіпсіздік тобы. Бұл жерде ең алдымен біз желінің өзін құрастырып алуымыз керек болады. Бізге бұл жерде network инженер көмектеседі. Cisco сияқты үлкен, кең тараған ақпараттық бағдарламалық комплекстер қолдану арқылы желіні қалыптастырады. Кейін желіні қалыптастырып болғаннан кейін бізге сол желінің қауіпсіз екеніне көзімізді жеткізу керек. Оған қалай көз жеткіземіз? Ол бізде security specialist, яғни қауіпсіздік қызметкерлері. Біздің компаниямыздың желісі бар болатын болса, оған ешкім сырттан қосылып алып, ақпаратымызды алып кетпейтініне 100% сенімді болуымыз керек. 100% сенімді болғыңыз келсе, осы маманды жалдаңыз. Бізде келесі мамандық ол ethical hacker, немесе ақ хакерлер деп айтып атады. Олар белгілі бір бағдарламаларда, жүйелерде әлсіз тұстарын анықтаумен айналысады. Кейбір үлкен компаниялар, Apple, Google сияқты, олар өздерінің өнімдерінің кемшілігін анықтауда жарыс ұйымдастырып, ақшалай марапаттарды беріп жатады. Сол арқылы олар өздерінің өнімдерінің сенімділігін, қауіпсіздігін арттыра түседі. Келесі бізде жүйелік қолдау. Бұл кісілер енді кез келген жұмыста сіздің қоршаған технологиялардың дұрыс жұмыс істеуіне жауап береді. Қарапайым тілмен айтсақ, сізде принтеріңіз істемей тұрса жұмыста, немесе операциондық жүйеңізде бір ақаулар пайда болса, осы кісілерге жүгінесіздер. Келесі топ бізде UI UX және дизайн деп аталады. Ең бағдарламаудан алшақ тұрған мамандық осы болса керек, өйткені бұл кісілер көбінесе дизайнмен және сыртқы келбетпен айналысады. UI UX дизайнерлер сіздің қолданбаңыздағы интерфейстің барынша интуитивті түсінікті болуына жауап береді. Қарапайым мысал, телефоныңызда суретпен бөлісу батырмасы түрлі кейіпке ие. Соның қайсысы сізге бірден түсінікті болады? Егер түсінікті болса, демек UI UX инженер жақсы жұмыс істеген. Және веб-дизайнер сіздің көріп отқан веб-сайтыңыздың сыртқы келбеті сіздің көңіліңізден шықса, демек жақсы маман жұмыс істеген. Келесі топ енді бізде ең қорытындылаушы топ деп айтсақ болады. Бұл IT саласындағы басқару, яғни project manager немесе business analytics. Олар осы салада көп уақыт бойы қызмет етіп, барлық деңгейдегі процесті толық түсінетін адамдар енді сол процесті басқаруға көшеді. Әрине олардың өздерінің құралдары, өзіне сәйкес білімдері бар. Осымен біздің шоу аяқталды. Сізге видео ұнаса пікір қалдырыңыз, лүпіл басыңыз, және де осы ақпаратты қажет етіп жүрген достарыңызбен осы ақпаратпен бөлісе отырыңыздар. Көп рахмет.